Сәлем, балақай! Балақай, біз бүгін түстермен танысатын боламыз. Олай болса, алдымен каналға тіркеліп, видеоға лайк басып кет. Балақай, біздің айналамыздағы заттардың түстері әртүрлі, яғни түрлі түсті. Ендеше, балалар, олармен танысайық. Олай болса, менен кейін қайтала және де көрген түсіңді жақсылап есіңде сақта. Ендеше, қане, бастаймыз. Қызыл, қызыл, қызыл алма. Келесі жасыл, жасыл, жасыл алма. Сары, сары, сары банан. Балақай, сен бананды жақсы көресің бе? Келесі көк, көк, көк кит. Балақай, киттер су жануары, себебі олар суда тіршілік етеді. Келесі, балалар, ақ, ақ, ақ аю. Балалар, ақ аюлар аты айтып тұрғандай аппақ түсте болады екен. Келесі түсіміз қара, қара, қара мысық. Ал қызыл, ал қызыл, ал қызыл гүл. Келесі қызғылт, қызғылт, қызғылт мандарин. Келесі түсіміз сұр, сұр, сұр күшік. Келесі түс күлгін. Қанекей, менен кейін қайтала. Күлгін, күлгін жүзім. Қоңыр, қоңыр, қоңыр кокос. Жарайсыңдар, балалар! Ендеше, балалар, сендермен бірге қызықты ойын ойнайық. Балалар, бұл ойын сендердің түстерді жақсылап естеріңе сақтап қалуға көмектеседі. Балалар, ендеше, суреттен не көріп тұрмыз? Қандай көкөніс көріп тұрмыз? Дұрыс айтасыңдар, балалар, сәбіз. Қане, қайталаймыз: сәбіз. Сәбіздің түсі қандай екен, балалар? Әрине, жаңа айтып өткендей, қызғылт түсті екен. Мандариннің түсімен бірдей екен, иә? Демек, қызғылт сәбіз, қызғылт сәбіз. Келесі суретте не көріп тұрмыз, балалар? Қандай жеміс? Алмұрт. Балалар, алмұрт жеген сендерге ұнайды ма? Жарайсыңдар, балалар! Ал алмұрттың түсі қандай екен? Дұрыс айтасыңдар, балалар, жасыл. Демек, жасыл алмұрт, жасыл алмұрт. Келесі қандай жеміс көріп тұрмыз, балалар? Жарайсыңдар, балалар, жүзім жемісі. Ал жүзім жемісінің түсі қандай екен? Күлгін түсті екен. Демек, екеуін қосып айтқанда, күлгін жүзім болады. Балалар, қане, қайталаймыз: күлгін жүзім. Келесі, балалар, қандай жеміс екен бұл? Дұрыс айтасыңдар, бәріміз де білеміз, иә, лимон жемісі екен. Ал лимон жемісінің түсі қандай екен, балалар? Сары түс. Жарайсыңдар! Ендеше, екеуін қосып айтайық. Лимон қандай екен, балалар? Лимон сары екен. Демек, сары лимон, сары лимон. Келесі, балалар, гүл. Ал гүлдің түсі қандай? Ал қызыл. Ал екеуін бірге қосып айтсақ, ал қызыл гүл. Менен кейін қайтала: ал қызыл гүл. Келесі, балалар, бұл әдемі жәндіктің аты қалай? Дұрыс айта аласыңдар, көбелек. Ал көбелектің түсі қандай екен? Көк түсті, иә? Демек, екеуін бірге айтамыз: көк көбелек. Ал келесі суретте, балалар, өте қауіпті, өте қорқынышты жануар. Бұл жануардың аты қандай еді? Дұрыс айтасыңдар, акула. Ал акулалар қайда өмір сүретін еді? Әрине, акулалар суда өмір сүреді, иә, себебі олар су жануарлары екен. Ал акуланың түсі қандай екен, балалар? Сұр түсті екен, иә. Ендеше, екі сөзді бірге айтамыз: сұр акула. Ал келесі суретте, балалар, торғай бейнеленген екен. Ал торғайдың түсі қандай екен? Қара түсті екен. Демек, екі сөзді қалай бірге айтады екенбіз? Қара торғай. Келесі жануар, балалар, коала. Коалалар жабайы жануарларға жатады екен. Ал коалалардың түсі қандай екен, балалар? Дұрыс айтасыңдар, сұр түсте болады екен, иә. Ендеше, екі сөзді бірге айтамыз: сұр коала. Келесі маймыл. Ал маймылдың түсі қандай екен? Қоңыр, иә, қоңыр түсті екен. Біз бәріміз жақсы көріп, сүйіп жейтін шоколад та қоңыр түсті болады, яғни маймыл мен шоколад бір бірімен түстес болып саналады екен, иә. Ендеше, қоңыр маймыл болады, солай ма? Ал келесі суретте, балалар, өте қышқыл жеміс бейнеленген екен. Бұл жемістің аты қандай? Шие жемісі. Ал шие жемісінің түсі қандай екен? Қызыл болады екен. Демек, қызыл шие болады, иә. Келесі, балалар, жиде. Ал жиденің түсі қандай екен? Ал қызыл екен. Ал, балақай, сенің үстіңдегі жидеңнің түсі қандай? Келесі шұлық. Бұл шұлықтың түсі қандай екен? Көк түсті. Ал сенің шұлығыңның түсі қандай, балақай? Келесі аяқ киім. Бұл аяқ киімнің түсі қызыл екен. Келесі сөмке. Бұл сөмкенің түсі де қандай екен, балалар? Жаңағы көрген аяқ киім мен мына сөмкенің түстері бірдей, яғни олар түстес. Демек, ол аяқ киім қызыл болса, бұл да қызыл, иә. Ал, балақай, сенің сөмкеңнің түсі қандай және неше сөмкең бар? Олардың әрқайсысының түсін атап бер. Жарайсың, балақай. Видеоны қайталап көріп, түстерді жақсылап жаттап ал, балақай. Ендеше, келесі кездескенше! Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып, мені қуантуды ұмытпаңдар, балалар.